Қайырлы күн, жоғары оқу орнының білім алушылары. Студенттердің ғылыми зерттеу жұмысы пәні бойынша келесі 4-ші дәрісіміздің тақырыбы зерттеу процесін сипаттау, ғылыми зерттеу бағытын таңдау. Сабақтың жоспары әдіс ұғымының түсінігі, зерттеудің жалпы ғылымдық әдістерін талқылау, ғылыми таным әдістерінің деңгейлері және ғылыми бағыттың құрылымдық біліктілдері болып табылады. Дәрістің мақсаты студенттерге тәжірибе жұмыстарын ұйымдастырып, олардың түрлерімен танысу болып келеді. Жалпы шығармашылық белгілі бір нәрсенің шегінен шығып ойлаудың ең биік формасы, сондай ақ шығармашылық жаңа бір нәрсені туғыздайтын әрекет болып келеді. Соңғы айтқанымызға міндетті таңдау мен қоя білу, жақсы нәрсені іздеу және оны шешу әдісі нәтижесінде жаңаны жасап шығару болып табылады. Шығармашылық адам әрекетінің кез келген саласында орын алады. Яғни ғылыми әрекетте, өндірістік техникалық салада, саясат саласында, өнер саласында және тағы басқаларда. Көбінесе ғылыми шығармашылық қоршаған ортаның танымымен тығыз байланысты. Ғылыми техникалық немесе жай ғана техникалық шығармашылықтың адамының тәжірибелік қажеттіліктерін қанағаттандыратын бағыты және мақсаттары бар. Оның астарынан ғылым жетістіктерінен қолдану негізінде техника саласындағы міндеттерді іздеу мен оны шешуді түсінуге болады. Бүткіл адамзат тарихы бойы өткен замандардың ғалымдары мен өнертапқыштары жаңа нәрсені жасап шығару үшін өндірістік әдіс, байқап көру және қате әдісін қолданды. Ойлауға сыйымды, мүмкін нұсқаулардың көп бөлігін жүйесіз таңдай отырып, олар қажетті шешімге келіп отырды. Таным теориясының келтірілген элементтері ғылыми техникалық шығармашылықтың негізгі әдіснамалық құралдары болып табылады. Оларға евристикалық тәсілдер мен активациялық құралдар әдістері, сонымен қатар шығармашылық еңбекті ғылыми ұйымдастыру жатады. Солардың бірнешеуіне мән берейік, анықтама беріп көрейік. Яғни ұсақтау, уату және біріктіру тәсілі. Мысалы, басқа бір бөлшектермен толтырылған гайка, резьба және корпус болттан еркін шешіліп алыну мүмкін. Ал автокөлік дөңгелегін екеу етіп біріктіру оның қауіпсіздігін барынша арттырады. Шығарып тастау тәсілі, яғни кедергі жасайтын бөлшектерді бөлу, немесе тек қажеттігін ғана бөлу. Яғни, мысалы, флюорография кезінде көптеген адам мүшелерін рентген сәулесінен қорғау үшін сәуле өтетін жолға қорғаныстық барьерлер қояды. Өкпе клеткаларын қажет бөліктеріне өте алатындай орын қалдырады. Инверсия тәсілі ол қалыптасқан әрекет орнына қарама қайшы әрекет қолдану болып келеді. Мысалы, жүзгіштерін шынығатын жабдығында қарсы алдына су жіберіп, ал жүзгіштің өзі орнында қалса. Осы эксперименттер бойынша, яғни ғылыми жұмыстар орындалады. Басқа бір өлшеуге өту тәсілін қолданған, мысалы, бөрене ағашты диаметрмен сақтау, ұзындығын арттыру және пучкалы вертикаль жағдайды орналастыру. Әмбебаптылық тәсіл, яғни ол портфель тұтқасы бір уақытта эстанды қызметін атқара алады. Ал зиян келтіру тәсілі мүмкін пайдаға асуы мүмкін, мысалы, өзендер ағып қосылған және жағалауға су тасқыны қаупы төнгенде, өзеннен келетін артық суды үлкен резеңке резервуарлар көмегімен бөгеу. Мұндай судамаларды бөгеттерді бір-ақ минут ішінде құрылады және алынып
тасталынады. Өзін-өзі қызмет көрсету әдісі қолданылған, мысалы, уатқыш, аппарат корпусының төзімділігін арттыру үшін, оған магнит қасиетін беру жолымен өз бетіндегі жаңарып отыратын бөлшектерді ұсады. Отыру болып келеді. Осылайша аталған тиімді шығармашылық тәсілдерінің мәні олардың атауымен ашылады. Сонымен қатар ұжымдық шығармашылық әрекетті психологиялық активизациялау әдісі қызығушылық туғызады. Соның бірі ми шабуылы, мозговая атака дейді. Асборн ұсынған әдіс психологиялық шиеленістерді жою үшін, мысалы, сынға ұшырау, идея жасап шығару процесі және сыни баға ми шабуылында уақытқа қарай бөліп тасталынған және адамдардың әртүрлі топтарына қарай өткізіледі. Бірінші топ тек әртүрлі ұсыныстарды қозғайды және сынсыз шешу нұсқасын дамытады. Оған фантазияға қабілетті адамдарды жатқызған жөн. Екінші топ бұл эксперименттер. Яғни, эксперттер дамыған идеялар құндылықтары туралы пікір тасушылар. Оның құрамына сараптау және сынай білу қабілеті бар адамдарды жатқызған дұрыс деп санаймын. Әдіс ұғымның түсінігіне мән беретін болсақ, бұл мақсатқа жету әдіс тәсілі деп аталады. Диалектикалық материализм әдіс танымының субъективті және объективті сәттерін біріктіреді деп оқытылады. Жасалып жатқан теория шындықпен оның өзара байланысын көрсетуге мүмкіндік тудыратыны секілді әдіс те объективті болып келеді. Сонымен қатар әдіс зерттеушінің ойлау құралы болып табылады және оның өзінің субъективтілік ерекшеліктерін қосады, яғни субъективті философиялық көзқарас бойынша әдістері жалпы ортақ ғылымның барлық саласына әсер ететін және зерттеудің барлық кезеңіне әсер ететін жалпы ғылымдық нақты арнайы немесе спецификалық әдістер бұлай бөлу әрқашан ыңғайлы болып келеді. Таным дамуы өлшемі бойынша бір ғылыми әдіс бір категориядан екіншіге ауыса алады. Бақылау бұл зерттеуші тарапынан процеске кедергі жасамай, тек болып жатқан құбылыстарды және заттарды тікелей сезім мүшелеріне негізінде қабылдап, объективті әлемді тану әдісі болып келеді. Ал салыстыру бұл материалды әлемнің объектілері арасындағы айырмашылықтарды белгілеу немесе арнайы құрылғылармен сезім мүшелер көмегімен оларды ортақ ұқсастықтарын табу. Ал есепке мән беретін болса, бұл бір типті объектілерін сандық қатынастарын анықтайтын немесе олардың қасиеттерін сипаттайтын санын табу әдісі. Өлшеу бірнеше көлемнің сандық мәнін эталонмен салыстыру жол арқылы анықтайтын физикалық процесс. Эксперимент дамыған гипотезалардың ақиқаттылығын тексеру немесе объективті әлемнің гипотезалары анықталатын адам тәжірибесінің бір саласы. Эксперимент процесінде зерттеуші процеске таным мақтамасымен араласып тәжірибе жағдай өзгереді, ал үшіншілері күшейеді немесе әлсірейді. Объектіні эксперименталды зерттеу немесе құбылысты зерттеу бақылауға қарағанда анық нәтиже береді. Сынақ қажет болған жағдайда объектінің жиынтығы емес басқа қасиеттер зерттеу қайталанып ұйымдастырылуы мүмкін. Индукция ол фактілерден ой қорту және дедукция көп жағдайда көпшіліктің жалпы қасиеттерін негізінде қорытынды жасау. Осылайша дедукция мен индукция формальды логикалық кең қолданылатын жекелеген әдістері және танымның өзара қайтымды әдістері. Бұл құбылыстың өзгеруі екіншісінің өзгеруіне әкеліп соғатыны, бұл екі құбылыста себептік байланыста болатынын анықтайды. Ғылыми таным әдістерінің бірі аналогия болып табылады. Заттар бұл құбылыстар бір-бірімен ұқсастыққа болады деп деген ілім. Ақыл ойдың ықтималдылығы дәрежесі аналогия бойынша салыстырылып жатқан құбылыстардың нұсқаларының дұрыстығын санына байланысты. Яғни олар көп болса да соғұрлым қорытынды ықтимал болады, және олар келтірілген белгілі басқа белгімен ұқсас болып өседі.
Аналогия үлгілеумен немесе үлгілі экспериментпен тығыз байланысты. Егер де қарапайым эксперимент тікелей зерттеу объектісімен өзара әрекеттесе, онда мұндай әрекетте үлгілеу болмайды. Яғни эксперимент нақты сол объектмен емес, оны алмастырушы объектімен жасалады. Бұған аналогиялық есептеу машинасы мысал бола алады. Зерттеліп отырған объектіні сипаттайтын дифференциалды теңесу аналогиясы негізінде әрекет ететін машина болып келеді. Күрделі жүйелерді сараптау барысында көптеген факторларды қарастыру қажеттілігі туындайды. Оның ішінде ранжирование әдісінің көмегімен басты нәрсені бөліп ала білу және екінші дәрежелі, яғни зерттеліп отырған құбылысқа әсер етпейтін факторлардың шығарылуы. Дегенмен бұл әдіс негізінің күшейіп, екінші дәрежелі факторлардың әлсіреуіне жол береді. Яғни факторлардың күшіне қарай өсетін немесе өшетін деп факторларын орналасуына жол береді. Ғылыми таным әдістерінің деңгейлері ол эмпирикалық, эксперименттік, теориялық, теориялық, методологиялық болып бөлінеді. Эмпирикалық деңгей дегеніміз олар бақылау, салыстыру, есептеу, өлшеу, сауалнама, әңгімелесу, тесттер, байқап көру және қате әдісі болып саналады. Эксперименттік теориялық деңгей дегеніміз ол эксперименттік тәжірибе, анализ және синтез, индукция және дедукция, үлгілеу, гипотетикалық, тарихи, логикалық болып бөлінеді екен. Метеорологиялық деңгей дегеніміз диалектикалық және жүйелік анализ әдісі болып саналады. Теориялық деңгей дерексіздендіру, идеализация, формальдау, анализ және синтез, аксиматика, байыту. Эмпирикалық деңгей әдістері бақылау, салыстыру, есепте, өлшеу, сауалнама, әңгімелесу, бақылау, көру және қатені іздеу болып келеді. Бұл топтың әдістері зерттеліп отырған құбылыстармен тығыз байланысты және ғылыми гипотеза қалыптастыру кезеңінде қолданылады. Теориялық деңгей әдістері дерексіздену, идеализациялау, формалдау, анализ және синтез, индукция және дедукция, аксиматика, молайту. Теориялық деңгейде жиналған деректердің зерттелуі ұғымдарды, пікірлерді жасау, қорытынды келтіру жүзеге асады. Методологиялық деңгей әдістерінде диалектикалық әдіс пен жүйелік талдау әдісін жатқызады. Бұл әдістердің көмегімен теориялық өзі зерттеледі және оларды туғызу жолдары жасалады. Аталған теориялық ұғымдардың жүйесі зерттеліп, оны қолдану көкжиектері белгіленеді. Бірнеше теорияларды синтезді жолдары негізделеді. Бір жағынан жүйелік анализ жекелеген мәселелерді шешуде жалпы философиялық жағдайлар қатарын қолдануға мүмкіндік берсе, екінші жағынан философияның нақты бір ғылым ретінде дамуына ықпал етіп, оны молайтады. Жүйелік анализ экономиканың жекелеген салалары, өнеркәсіптік мекеме, бірлестіктер, құрылыс немесе технологиялық кешендерді ұйымдастыру және жоспарлау секілді күрделі жүйелерде қолданылады. Жүйелік анализ негізгі төрт кезеңнен құралады. Міндет қою, ол объектіні зерттеудің мақсаттары мен міндеттерін, сондай-ақ объектіні танып білу критерияларын анықтайды. Мақсаты толығымен қоймайды. Сонымен қатар қате таңдау барлық сараптауларды теріске шығарып, бұрмалап жіберуі әбден мүмкін. Зерттеліп отырған жүйенің көкжиектері анықталып, оның құрылымы анықталады. Объектілер мен процестер, қойылған мақсаттар, мақсатқа қатысты бар процестер зерттеліп отырған жүйеге және сыртқы ортаға таралып дамиды. Сосын жүйенің басқа да құрамдық бөліктері, оның элементтері бөліп алынады. Мұндай технологиялық процестер экономика, экология тұрғысынан аса пайдалы, яғни анағұрлым қалдық аз, соғұрлым өндіріс деңгейі биік деген мағына білдіреді.
Зерттеліп отырған жүйенің математикалық үлгісін құру, алғашында жүйені параметрлеу жүзеге асады. Жүйенің бөлінген элементтері сипатталады, және олардың өз әрекеті баяндалады. Процестің ерекшелігіне байланысты бір тұтас анализ жүйесі үшін математикалық аппарат қолданылады. Мұнымен аналитикалық әдістердің кішігірім жүйелері сипаттау үшін қолданылатын атап өту жөн. Бұл әдістердің қатарында күрделі жүйелерді жүргізуде ықтималдық әдістері кең қолданылады. Үшінші кезеңнің алгоритмдік тілде жазылған жүйенің аяқталған математикалық үлгісі қалыптасады. Төртінші, ол алынған математикалық модельді сараптау, қорытынды қалыптастыру мақсатымен оның экспериментальді шарттарын анықтайды. Тиімді қарастырылып отырған функцияның, зерттеліп отырған жүйенің математикалық үлгісі және сәйкес қолайлы шарттар табумен аяқталады. Таңдау негізінде оптимизация критерийлерінің зерттеліп отырған объект үлгісінің параметрлеріне тәуелділігі құрылады. Зерттеудің мұндай нәтижесі практикалық мақсаттар үшін аса маңызды міндетті анықтауға мүмкіндік береді. Ғылыми зерттеудің мақсаты – объектіні үрдісі немесе құбылысты жан-жақты нақты зерттеу. Ғылыми зерттеудің объектісі материалдық немесе идеалдық жүйе болып табылады. Әрбір ғылыми зерттеу жұмысының белгілі бір бағытта беруге болады. Ғылыми бағытта зерттеу жүргізілетін аймақтағы ғылым немесе ғылым кешені түсіндіріледі. Осыған байланысты әртүрлі техникалық, биологиялық, әлеуметтік, физико-техникалық, тарихи, философиялық, медициналық және тағы басқа бағыттарға бөлінеді. Техникалық бағытқа мұнай және газ кен орындары игерілуі өндірудегі зерттеудің жатқызуға болады. Сонымен қатар автокөліктердің техникалары, технологияларын игеруді жатқыза аламыз. Ғылыми бағытын негізгі белгілі бір ғылыми салаға кіретін арнайы ғылым немесе арнайы ғылымдар қатары болып табылады. Басты проблеманы ғылыми зерттеудің тақырыбын таңдау және ғылыми сұрақтарды қою өте жауапты тапсырма болып табылады. Қорытындылайтын болсақ, яғни біз ғылыми жұмыстарды жасау барысында алдымен біз не істеу керекпіз? Біз ғылыми тақырыпты таңдау керекпіз. Ғылыми тақырып таңдалынғаннан кейін ғылыми жетекшілер белгілі тағайындалады. Одан кейін біз теориялық бөлімдермен ізденіс жасаймыз. Әдеби шолуларға сілтеме жасаймыз. Осы сілтемелерді жасау барысында практикалық көлемде бірнеше рет эксперименталды жұмыстарды жасап, олардың орташа белгілеуін, нәтижесін алып, теориялық белгіленген жұмыстармен салыстыру барысында ғылыми жұмыстардың бағытының құрылымдық біліктіліктерін анықтай отырып, жұмысымыздың нәтижесін көре аламыз. Сондықтан да осы ғылыми жұмыстарды жасау барысында ең алдымен теориялық жұмыстарды толық меңгеріп, барып, әдеби шолуларды жасау барысында біз тәжірибелік жұмыстарымыздан толық нәтиже ала аламыз деген жасаймыз. Назарларыңызға рахмет, келесі кездескенше сау болыңыздар.